Сәлем, достар! Достар, бүгін біз сіздермен описанияда көріп тұрғандарыңыздай, біз игрушкаларымызға обзор түсіретін боламыз. Достар, міне, бізде осыншама игрушка. Енді осылардың бәріне қазір асықпай сіздермен түсіретін боламыз. Достар, енді біз қазір енді бұлар кішкене кірлеу болуы мүмкін, бірақ айып етпеңіздер. Сразу сіздерге осындай видео түсіре салдық. Достар, енді біз, мен, короче, біз екеуміз келісіп алдық, Ахмет әкеміз. Мен майда ойыншықтарды істеймін. Мен үлкен ойыншықтарға обзор жасайтын боламын. Мен кішкентай ойыншықтардан бірінші осы екі егіздерден бастағым келіп тұр. Мына жақта көріп тұрғандарыңыздай, Кока Кола. Бұрын мынандай болады ғой, Кока Коланың сыртында крышкасы болады ғой. Сол кезде соны апарып, сосын осындай ойыншық берген, осындай екі ойыншық және қасына бокал берген. Осындай екі сол содан келді маған, короче. Ол бұрында, короче, сүйкімді, қараңыздар. Енді бізде келесі ол мынандай. Бұны вообще бізге, короче, біз сумкамызды алған кезде осындай бізге игрушкалар берген. Келесі бізде мынау, мына екеуі де бізде, осы екеуі, достар. Короче, бұл екеуі біз Астанадан келген әпкеміз подарок еткен. Ал енді мынау, енді бізде мынау, короче, вот бұны біз андай 50 теңгелік ойын бар ғой, былайша ойнайтын аппарат, содан ұтып алғанбыз. Вот, сосын мынандай мысық. Мен бұл вообще кішкентай кезімнен болған, короче, осындай кіші күшті мысық. Мен бұл почти 1 жасымда, 2 жасымда болған, короче. Вот. Бізде осындай корона ойыншық. Бұл вообще корона ойыншық. Иә, бұны біз Пиндоштан заказ еткенбіз. Шапағат бармайды ол кезде. Короче, ол 9 жасында, 9 жасында бұны жақсы көргендіктен көрмей заказ етті. Мысалы, ашып мәселен. Бұны бұны кім беріп еді? А, тоже біз бұны хит болып жатқанда пин болған Пиндодан бергенбіз. Және бұны, вот, хит болып жатқанда бұны біз почти, бұдан бірақ көп есе шықты. Бұны біз, короче, хит болып жатқанда бір 2000 теңгеге алдық. Осы, в общем, осындай Қазақстаннан 10 20 мың теңгеге алатын едік хит болған кезде. Біз бұны күніне әжелеріміз берген. Енді бұның ішінде тұрғандарыңыздай көрпесі бар еді, бірақ ол ана жақта Хамзаға замок жұтқан. И бізде бұны Хамзаның туған күніне Назир әпкеміз заказ еткен, ой, берген, подарок еткен. Вот осындай дәу піл. Ойбай, вот мынау дәу, короче, мынандай осындай не, короче, аю. Мені бұл папам жасымда подарок еткен. Вот. Болды, осымен, достар, бізде видео аяқталды. Осымен всем пока.